Şaharda 7 şırşa kurulat. Hazır kılgan japraklardı ornatıp bezendiru jumıstarı jürüp jatır. Jañadan jasatılgan şırşalar Исатай Махамбет алаңы, вокзал маңы, Балықша шағын аудандары және Атырау әуежайы мен темір жолдың алдына орнатылады. Шыршаларды құруға өңірдегі ірі мұнай компаниялары мен кәсіпорындар демеушілік еткен. Шыршаны безендіруге жергілікті бюджет 19 миллион теңге бөлген. Жауаптылардың сөзінше тұрғындар мен қонақтарға арналған мерекелік кеш 31 желтоқсан күні басталаңда өтеді. Әрі жергілікті өнерпаздардың қатысуымен концерттік бағдарлама ұйымдастырылмақ. Сонымен қатар отшашу да болады. Бұл үшін жергілікті бюджеттен қанша қаражат бөлінетіні әзірге белгісіз. Бұл жерде халықтың ең басым көпшілігінің басты мәселесі қанша қаражат бөлініп жатыр. Оған келетін болсақ, біріншіден биыл мына жаңа жыл шыршасының концерттік бағдарламасын өткізуге қаражат әлі нақты бізге шешімі берілген жоқ. Біз өз тарапымыздан енді халыққа қайта-қайта ұсыныс болғаннан кейін жыл сайын сағат түнгі 12-де жаңа жылды қарсы алуға даладан қарсы аламыз дейтіндер көп өте. Қазір әсіресе жастарымыз өте көп. Сол себептен концерттік бағдарлама өзіміздің жергілікті әншілерімізбен және де салютты сұранысқа берген болатынбыз. Бірақ бізге құзырлы мекемелердің рұқсаты берілгеннен кейін бар, оны сіздерге тек келесі жылы нақты қанша қаражат жұмсалғанын айта аламыз.